Сәлем, достар! Бүгін мен сіздерге күнделікті шай ішіп жүрген ыдыстарымызды қақтан және шайдың қалдығынан қалай оңай тазалау керек екенін айтатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Алдымен шай ішіп жүрген шәугімнің ішіндегі қақты тазалайтын боламыз. Қолымызбен қырып, көп уақыт кетіргенше осы әдісті жасаймыз. Алдымен шәугімімізге суды толтырып, газға қойып қоямыз. Ол суымыз қайнағанша шай ішетін шәйнегіміздің ішін тазартуға көшеміз. Шәйнектің іші шай демдеген сайын іші қара түске боялып кетеді. Оны да оңай кетіру үшін ішіне бір аз қасық аз содасын салып, үстіне тастай су құйып, газға қойып 10-15 минут қайнатып аламыз. Міне бір 5 минуттай уақыт өтті, шәйнегіміз қайнайын деп жатыр. Ал мына шәугіміміз де міне қайнап жатыр. Ал енді біз оған лимон қышқылын қосамыз. Мен 50 грамм қостым, себебі менде қақ соншалықты қатып қаған көп емес. Сол үшін мен 50 грамм қостым. Ал егер сіздерде қақтарыңыз қалың болса, онда сіздер 100-150 грамм лимон қышқылын қосып 1 сағаттай қайнатыңыздар. Мен шамамен 40 минуттай қайнаттым. Міне біздің суларымыздың қайнағанына 10 минуттай уақыт болды. Ол уақытта мына шәугімімізде де реакция болып, ішінде қақтары майдаланып, бірте-бірте кетіп жатыр. Ал мына шәйнегіміз қайнап болды. Енді біз оны бір ыдысқа құйып аламыз. Ал шәйнектің ішін жай ғана губкамен ешқандай көмет қоспай-ақ жуып шығамыз. Міне шәйнегіміз тазарып, жаңадан алғандай жарқырап шыға келді. Ал міне шәугіміздің қайнағанына да 40 минуттай болды. Суын бір ыдысқа құйып алып, ішін бір қайтара жуып аламыз. Міне менің шәугімім қақтан тазарды. Шетіндегі қалдықтары ол қорғынышты емес. Егер видео ұнаса, комментария қалдырып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған мақпал.